сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгіндікке 5-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы – тәтті тағамдардың дайындалу технологиясы. Әдеттегідей жоспар және видео ресурстардың сілтемесі. Дәрістің негізгі мақсаты – тәтті тағамдардың тағамданудағы мәнін жүктелуі, ассортименті және даярлау технологиясымен ұсыну ретін меңгеру. Және негізгі кілт сөздер – тәтті тағам, десерт, мусс, желе және самбук болып табады. Салқын тәтті тағамдар. Тәтті тағамдардың жеңілсінетін көмірсу. Көмірсулар қанттардың негізгі көзі, яғни бірақ қант есебінен адамның көмірсуларға қажеттілігінің 3-тен 1 бөлігі, ал қалған 3-тен 2 бөлігі крахмал есебінен қанағаттандыру керек. Тағам құрамында тазаланған көмірсулар көп болса, организмде майлар жиналады. Сондықтан бұл топ тағамдары рационда негізгі болмайды және әдетте десертке беріледі. Қант асқазан сөлінің бөлінуін тежейтінін есте сақтауымыз керек, сондықтан тәтті тағамдардың негізгі тағамдардан кейін біраз уақыт аралығынан кейін берілу керек. Көптеген тәтті тағамдардың құрамына майлар, сүт, жұмыртқа, кілегей, қаймақ кіреді және олар тағамды жоғарғы калориялы етеді. Бірақ тамақтануда тәтті тағамдардың орнын оның калориялылығы емес, жоғары дәмді қасиеті ерекшелейді. Бұл жерде берілу температурасына байланысты тәтті тағамдар салқын, балмұздақ, ыстық болып бөлінеді. Тәтті тағамдарын көбінесе тәтті соустармен, қою шырындармен беріледі. Балғын жеміс пен жидек, балғын жемістер мен жидектерді десертті тәрелкеде немесе құрмаларда жібереді. Құмараларда. Берген кезде кейбір жемістердің үстіне қант ұнтағын себуге болады, қаймақ немесе бұлғанған кілегеймен толықтыруға да болады. Сусындар сонымен қатар ыстық және салқын болып бөлінеді. Ыстық сусындарға өзімізге белгілі шай, кофе, какао және ыстық шоколад жатқызамыз. Салқын сусындарға сүт сусындары, жеміс-жидек сусындары, ұлттық орыс сусындары жатады. Ыстық сусындарды беру температурасы 75 градустан төмен болмауы керек. Ал суық сусындардікі 7-14 градус аралығында берілуі тиіс. Салқын тәтті тағамдарға балғын және тез мұздатылатын жемістер мен жидектер, компоттар, яғни бұл жақта суреттер көрсетілген, желеленген тағамдар және балмұздақ жатады. Бұл жерде бізде компот, яғни балғын және тез мұздатылған жеміс жидектер. Балғын жемістер мен жидектерді десерт тәрелкеде немесе құмараларда жібереді. Берген кезде кейбір жемістердің үстіне қант ұнтағын себуге болады, қаймақ немесе бұлғанған кілегеймен толықтыруға болады және компоттарды балғын, кептірілген, консервіленген және тез мұздатылған жемістер мен жидектерден дайындаймыз. Пісіру үшін жемістер мен жидектердің бір түрін немесе олардың қоспасын қолдануға болады. Балғын жемістер мен жидектерден дайындалған компот, яғни өзімізге белгілі әдіс, жеміс жидектерді алып, оларды ыстық суға салып, қант қосу арқылы осылайынан көптеген үйлерде компот жабады. Кепкен жемістерден дайындалған компот, оны кепкен жемістердің бір түрінен немесе бірнеше қоспасынан жасауға болады. 10-12 сағат бұрын дайындайды. Тұндыру кезінде қайнатпаға ароматты және дәмдік заттар, ал жидектер мен жемістерге қою шырыны сіңу үшін жасаймыз. Консервіленген жемістер мен жидектерден даярлаған компот. Өзіңіз көріп тұрғандай, бұл жерде суретте берілген. Консервіленген және арнайы қайнатылған қою шырындарды бір-біріне қосып, суытады да консервіленген жемістер мен жидектердің үстіне құяды. Желеленген тәтті тағамдар және балмұздақ. Желеленген тәтті тағамдар бұлғанбаған кеселдер мен желе және бұлғанған мустар, самбук және крем болып бөлінеді. Кеселдерді балғын жемістер мен жидектерден, шырындардан, қою шырындардан, сүттен, крахмал қосып дайындайды. Кесел консистенциясы қою, орташа қою немесе сұйық болып келеді. 1 литр сұйықтыққа қосылатын крахмал мөлшеріне байланысты, яғни қою кеселдер үшін 80 грамм крахмал, орташа қою кесел үшін 45-50 грамм крахмал, ал сұйық кеселдер үшін 30 грамм крахмал қолданылады.
қою және орташа қою кеселдерді жеке тағам ретінде, ал суық кеселдерді тәтті тағамдарға, көмбелерге және басқа жарма тағамдар үшін соус ретінде қолданылады. Қою кеселдерді дайындап болған сәтте қалыптарға немесе қаңылтыр табаға құйып суытамыз. Жібергенде құмыраларға немесе кремантпаларға салып, үстіне қою шырын құйып, тосаппен, сүтпен немесе кілегеймен беруге болады. Бір порцияға 150 және 200 граммнан аспайтындай жасап береміз. Және кеселдер даярлау үшін түзуші зат ретінде әртүрлі крахмалдар қолданамыз. Жидек кеселдер үшін мысалға картоп крахмалы, сүт кеселдер үшін жүгері крахмалын қолданамыз. Крахмалды суық суда ерітіп, біртіндеп қайнап жатқан қою шырынға қосып отырамыз. Кеселді даярлау процесі шырын бөлуден, езіндіден қайнатпа даярлаудан, ал одан шырын дайындаудан, крахмал қайнатудан және шырынға крахмалды қосу және суытудан тұрады. Желелерді желатин қолданып даярлаймыз. Желатинді 8 есе көп суық суға салып, 1-1 жарым сағатқа ісіну үшін тұрғызамыз. Жидектерге жеке даярлау үшін жидек шырынын және қайнатпаны кеселге дайындағандай даярлаймыз. Қайнатпаға қан, ісінген желатин қосып, қайнағанға дейін және желатин толық ерігенше қыздырамыз. Оны сүзгіден сүземіз. Одан кейін шырын қосып, қалыптарға құямыз. 3-5 градус температуралы тоңазыту камераларына қату үшін қойып, қою шырындармен және тәтті соустармен бірге береміз. Яғни бұл жақта дайындалу, сүзу түрі көрсетілген. Бұл уже столға тарту, сәнденген түрі көрсетілген. Мусс желе сияқты дайындалады. Жиде қайнатпасында желатин ерітіндісін 40 градус температураға дейін суытып, бұлғағышпен бұлғап, қалыптарға құямыз. Бұл жерде көрсетілген мусстар. Қатқаннан кейін оны десертті тәрелкелерге салып, қою шырынын құяды. Самбук. Самбук ол мұстың бір түрі. Оны алма, өрік немесе алхор езбесінен дайындаймыз. Алдымен езбені қантпен және жұмыртқаға қуызмен бұлғап, одан кейін оған ерітілген желатин қосып, массаны қалыптарға құйып, суытамыз. Яғни ол да бізде мұз сияқты беріледі. Бұл жерде өздеріңіз көріп отырғандай тағамды тарту түрі көрсетілген. Кремдерді 30% майлылықты кілегейден немесе қаймақтан жұмыртқа, сүт, қант, жеміс-жидек езбесін қосып дайындаймыз. Сироппен бірге беріледі және желе түзуші зат ретінде желатин қолданады. Балмұздақты креманкаларға немесе фужерларға әртүрлі тәтті соустармен, тосаппен, балғын және консервіленген жемістермен, бұлғанған кілегеймен салып беруге болады. Бұл жақта бірнеше көрініс көрсетілген. Қалай тартуға болатын. Кілегей. Шикі сүттің бетіне жиналатын маңызы, яғни қаймағы. Кілегей сиыр сүтінен алынады. Жаңа салған жылы сүтті кең ыдысқа қодарып қойып, салқын жерге қояды. Сонда сүттің бетіне сары түсті маңызы қалқып шығып, қабыршықтанып жиналады. Оны қасықпен жайлап қалқып аламыз. Кілегей шайдың өңін ашып, дәмін келтіретін болғандықтан оны көбіне шайға қосады. Кілегейге тары, талқан, қуырған бидай, кептірілген қызыл ірімшік пен ақ ірімшікті бұлғауға болады. Лимон, апельсин, мандариннен жасалған желе тағамның технологиялық схемасы көрсетілген. Осы қарап танысаңыздар болады. Бұл жерде алма немесе қара өріктен жасалған самбуктың тағамдық технологиялық схемасы. Жасалу жолының технологиялық сүлбесі көрсетілген. Бұны да қарап танысаңыздар болады. Және алмадан қою кесел сусынының технологиялық картасы. Бұл жерде бізде шикізат атауы, брутто нетті салмағы көрсетілген. Және дайындау технологиясы. Лимоннан мусс тағамының технологиялық картасы. Қажетті шикізат атауы, бірінші сұрыптағы брутонетті салмағы, екінші үшінші сұрыпты брутонетті салмағы. Және лимонның мусс жасалуының технологиялық әдісі көрсетілген. Бұл үйге берілген бақылау сұрақтары. Және тест сұрақтары.
әдебиеттер тізімі. Назарларыңызға үлкен рахмет.